Бүгінгі презентациямызға қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен саяхатшылар клубы жайында көптеген мәлімет айтамын. Осы бойынша осында саяхатты армандап жүрген, шет мемлекеттерді көруге, әлемді аралауға деген адамдар жиналған. Сондықтан бұл жерде тек қана біз бүгін саяхат жайында айтамыз. Осы біздің саяхатшылар клубының басты миссиясы не? Басты миссиясы бұл әлем бойынша барлық адамдарды осы саяхатқа бейімдеу. Өйткені саяхат бұл біздің өміріміздің бір бөлшегі десе болады, иә. Ол да бір өміріміздің бір мәні. Егер адам көп саяхаттаған сайын, әлемді аралаған сайын, бұл әрине ол ішкі дүние, рухани дүниесі де өседі. Сондай мақсатпен, сондай әлемді араласын, саяхаттасын деген мақсатпен осы біздің клубымыз басында құрылған болатын. Клубтың бас қалаушылары бұл Майкл Хатчсон және Франк Кадина. Бұлар бизнестегі үлкен бизнесмендер, саяхатшылар. 2015 жылы осы екі инноватор осындай үлкен саяхатқа арналған бизнес құруға өзінің идеялармен бірігіп, біздер үшін, мысалға, тек қана Қазақстан емес, бүкіл әлемге осындай компания танымал болып отыр. Неліктен бастапқы енді өзінің компанияның несі, тауары, продуктысы, қызметі бұл круиз болған. Неліктен круиз? Круиздік демалыс, өткені бұл өте ерекше демалыс. Біз қазір туристік фирмаларға, туристік агенттік операторларға енді неміз жоқ, қарсылығымыз жоқ. Бұл оларға былайынша айтса бәсекелес емес, өткені отель, гостиница демалысы ол бөлек демалыс, ал круиздік демалыс бұл мүлдем өте жақсы, сондай мүлдем бөлек демалыс. Бұл демалыстың түрін элиталық, мысалға сондай элитный және люксовый демалысқа жатқызуға болады. Өйткені біріншіден мұнда барлық жүйе бойынша, программасы бойынша барлығы енгізілген. Мысалға, бір саяхатқа шығатын болсақ, біз кеме бойынша, круизбен таңдайтын болсақ, біз бір дегенде бірнеше мемлекетке баруға мүмкіндігіміз бар, біріншіден. Екіншіден, оны барлығы осы круиздің сатып алған бағасына барлығы қамтылған. Кемеде, мысалға, 24/7 тегін тамақтар болады, жоғары деңгейдегі ойын-сауық ненің барлығы бар, ойын-сауықтың барлығы бар. Одан кейін бұл жаңа деңгейдегі демалыс. Бұл жерде анау лайнердің бетінде өзінің несі бар, бассейндері бар, джакузилары бар, мысалға, және де тренажерный залдары бар. Мүмкін сіздер осында презентация шақырған адамдарыңыз сіздерге оны көрсеткен болар. Одан алдын айтқан болар. Қазір бұл игрузи деп интернет арқылы терсеңіздер де өте мәлімет көп. Өткені бұл клуб танымал. Бұл ең алғашқы үлкен клуб, әлем бойынша дамыған. Одан кейін бұның ерекшелігі, сіз бір елден екінші елге саяхаттаған кезде өзіңіздің жүгіңізбен көтермелеп жүрмейсіз. Мысалға, лайнерге тіркелген кезде, лайнерге демалысқа барған кезде өзіңіздің номеріңізге затыңызды тастайсыз, соның барлығы сақтықта болады. Әр несі круиз бойынша әр қалаға келген кезде, шет мемлекетте, мысалға, сіз әр мемлекетке келген кезде өзіңіз шығасыз, аралайсыз кешке дейін. Бұл сіздің су бетіндегі гостиницаңыз деп айтсақ болады. Су бетіндегі үлкен гостиница немесе кішірек қалашық десе де болады, сондай. И және де бір дегенде өзіңіз ғана емес, өзіңізбен бірге жанұяңызды апаруға мүмкіндік, сондай бірге барып демалуға. Бұл енді басты осындай қалаушылардың басты мақсаты болған барлық адамдарды осы саяхатқа бейімдеу. Бұл саяхаттың түрін қолжетімді ету, қалтасы көтеретіндей ету. Сондықтан бұл жерде осы мүше болудың арқасында бізде жалпы адамдарда мүмкіндік бар. Бұл саяхатты жеңілдікпен саяхаттауға.
Осын біздің саяхатшылар клубы тек қана жаңағы саяхатты насихаттайды, жаңағы барлық әлем бойынша аралауды көрсетеді. Бұл жерде бізде қандай қызмет көрсетіледі: лайнермен круиздік демалыс және де отель курорттық демалыс бар. Және де болашақта компанияның өзінің жаңалықтары бар. Ол болашақта тағы да қызмет түрлері, осы саяхатқа байланысты қызмет түрлері ұлғаяды, көбейтіледі. Бұл жерге клубқа қалай біз тіркелеміз? Клубқа тіркелу арқылы, бұл мүшелік арқылы біз әрқайсымыз мүше ретінде кіреміз. Мүшелік ретінде тіркелу тегін болады. Сізді шақырған адамның өзінің рефералды ссылкасы бар, сілтемесі. Сол сілтеме арқылы өткен кезде сізге мүмкіндік бар тегін тіркелуге. Ал өзіңіздің жарнаңызды ай сайын сіз өзіңіз бірінші күннен бастап төлейсіз. Мысалға, бірінші жарнаңыз ол $200 болады. $200 болған кезде бізде бірден карта ашылады. Сол жерде сізде виртуальный онлайн карта ашылады. Сол картада өзіңіздің осы салған ақшаңыз екіге бөлінеді. Біреуі ол $100 болып бөлінеді, активті белсендірілген бұл жарна болып есептелінеді. Және екіншісі бұл мүшелік. Мүшелік ретінде ол членство. Бұны сіз алғашқы айда ол $100 болып төленеді, және де бірден компания сіз мүше болғаныңыз үшін сізге ол салған $100-ыңызды бірден көбейтіп береді. Сонда сіз бір салған кезде, бірден төлеген кезде $200-ыңыз кабинетіңізде ашқан кезде карталарыңызда 300 бонустық балл болып тұрады. Бір көк картада, голубой картада бірге бір болып тұрады. Бұл $100 болып есептелінеді. Бұған ұпай қосылмайды. Ал екінші алтын картаңызда 200 бонустық балл болады. Әр бонус бізде $1 тең. Сонда 200 бонустық балл болса, $200 деп есептеуге болады. Уже бұл көбейтіліп келеді сіздерге. Бұл осындай біздің клубта мүшелік арқылы болатын осының пайдасы. Бұл ақшалар, бірден айтайық, бонустық ұпайлар ақшалай ретінде шешілмейді. Бұны тек қана сіз саяхатқа пайдалануыңызға болады. Жаңа мен айтып кеткендей, мынандай екі картаңыз болады. Осы көк картада $100 бар, ал төлеген кезде алтын картаңызда, мысалға, төледіңіз екінші $100, мына жерде көбейтіліп $200 болды, иә. Көк картаны да біз қолдануға болады, алтын картаны да қолдануға болады. Көк картадегі ақшаны біз, мысалға, қандай да бір бронь жасайтын болсақ, круиз болсын, отель, курорт болсын, соның 25%-ын 25%-на дейін қолдануға мүмкіндігіміз бар. Сонда скидкамен болады. Бұл өте жақсы, өте мысалға ыңғайлы, иә. Мысалға, неге қарасаңыздар, осындай турагенттіктер ұсынатын демалыс, круиз болсын, отель болсын, мысалға, ондай демалысты біз таңдасақ, дәл сол демалыс біздің де базамызда бар. Осы неде, букинг базасында, инкрузистің. Сонда бұл жерде де осы мүше болған арқасында біз оны жалпы нарықтағы бағамен емес, одан төмен, мына көк карта арқылы 25%-пен төмен қолдануымызға болады. Ал алтын картадағы біздің ақшамыз бұл көбейтіліп тұрады. Екіге бір болып, мысалға, әр салған сіздің жарнаңыз ай сайынғы, мысалға, $100-ыңыз, бірден 200 болып көбейтіледі. Бұл жердегі бонустық жүйені біз 50%-ын қолдануға мүмкіндігіміз бар. Мысалы, сіз қандай да бір круиз таңдайтын болсаңыз, соның 50%-ын жинайсыз. Осы алтын картаға 50% өте тез, жылдам жиналады. Өткені сіз ай сайын сізге компания тағы да өзінің қосымша бонустық $100-ын төлеп отырады, мысалға, Ол жартысы жиналғаннан кейін, осында, содан кейін жарты ақшасын сіз өзіңіздің картаңыздан наличка, қолма-қол ақшаңызды қосасыз, солай круизді сатып аласыз. Мына осылай 50% жинау арқасында сізге, мысалға, саяхаттауға тиімді болады. Өйткені сіз бір дегенде жанұяңызбен толық бір жерге барып демалу үшін миллиондаған ақшаны бірден барып құймайсыз. Өзіңіз саналы түрде ай сайын $100-дан салып отырып, мысалға, оның 50%-ын жинап, одан кейін екінші 50%-ын қосып, сонда алдын ала круиз немесе отель броньдап сатып аласыз. Одан кейін
кейін самолетіңізді дайындайсыз да солай барып демалып келуіңізге болады. Бұл өте сондай тиімді и адамға былай жағымды болады, өйткені сіз бір дегенде үлкен соманы барып төлемейсіздер. Одан кейін бір айта кетер жай, біз айттық қой, бұл біз турфирма емеспіз, біз бұл клубта мүшеміз әрқайсымыз. Тек қана бұл жерде серіктес ретінде біз клубқа осындай адамдарға ұсынып өзіміздің таныстарымызды қосуға мүмкіндігіміз бар. Сондықтан бірден сізді мысалға бұл жерде кірген кезде мен мысалға жаңағы Дубайға барсам, семьяммен барсам, осындай қанша теңге болады деп біз оны есептеп бермейміз сіздерге. Бірден айтайын, бұл сіздерге клуб, бұл жеке самостоятельный бронирование, жеке өзіңіз таңдайсыз. Мысалға бүкіл база ашық, тіркелгеннен кейін мысалға кіріп өздеріңіз ішіне таңдап көруіңізге болады. Біз сіздерге оны қалай таңдау керек екенін, қай жағынан көру керек, мысалға соны көрсетіп бере аламыз. Содан кейін әрқайсысын өзіңіз таңдайсыз. Сіз қанша адаммен барасыз демалуға, неше күнге барасыз, қандай бағытқа барасыз. Бұл жерде бағыт 24 мың бағыт, круиздік бағыт, и отель курорттар 150 мың бағыт бар мысалға. Соның барлығын өзіңіз қарайсыз, өзіңіз қай кезде сізге ыңғайлы болады. Мысалға соның барлығын сатып алып алдын ала осылай жоспарлап қойсаңыз болады. Бұл өте мысалға менің мүшеліктің тиімділігі осы. Жалпы мүше болу бұл жерде көптеген дамыған мемлекеттерде көп компанияларда бар. Тек қана осындай туристік компанияда емес, мысалға банк жүйесінде де бар мүше болу. Содан кейін сақтандыру жүйесіне мүше болу. Мысалға бізде де қазір сақтандыру компаниялары мүшелік. Мысалға мен егер сақтандыру компаниясы қандай да бір пакет алатын болсам, сол жерде менде де мүшелік болады. Менде өзімде сілтеме болады. Сол мүшелігім арқылы мен өзім танысымды осы компания жақсы, сақтандыру компаниясы, осы жерден өзімнің қаражатымды сақтасам болады, өмірімді сақтасам болады деп біреуді шақырамын мысалға. Сол адамды шақырған үшін, реклама үшін маған мысалға страховой компания, сақтандыру компаниясы не береді? Өзіме сыйақы береді. Бұл да дәл сондай мүшелік. Мысалға банк жүйесінде де осындай біз рефералды ссылкамыз арқылы танысымызға жіберсек, сол таныс дәл сол банкке тіркеліп, карта ашып, депозиттерін ашып, немесе кредиттерін ашып нетсе, қолданса, қандай да қызметін бізге де тағы да банк өзінің несін береді, сыйақысын береді. Бұл да дәл сондай клуб. Осындай мүшелікке арналған, тек қана біздің бұл жердегі тауарымыз, біздің қызметіміз саяхат. Біз өз таныстарымызға осындай клуб бар, саяхатшылар клубы. Бұл клубпен бүкіл әлем бойынша аралауға мүмкіндік бар. Тек қана өзің ғана саяхаттамайсың, өзімен бірге 3 жолаушы алып кетуіңе болады. Мысалға, лайнерге баратын болса, круизде 3 жолаушы, бір каютаға 4 адам сыяды, мысалға, стандартты каютаға. Сондықтан бұл жерде толық семьямен саяхаттауға болады, достарыңмен қосып саяхаттауға болады. Осы мүшеліктің арқасында сен 25%-дан бастап скидкамен, жеңілдікпен саяхаттауға мүмкіндігің бар. 25% бар, 50%-бен саяхаттауға үлкен мүмкіндіктер бар. Сондықтан бұл біз турфирма емеспіз, біз тек қана осындай мүшелікке бейімделген, осындай туризм саласындағы үлкен компаниямыз. Компанияның тағы да бір ерекшелігі, бұл жерде тек қана турист, саяхатшы ғана болмайсыздар, сонымен қатар бұл жерде жұмыс жасауға да болады. Сонда өзімізге біз мысалға серіктес компанияның тәуелсіз серіктес ретінде бизнес пакетінде сатып алуға мүмкіндігіміз бар. Бұл жердегі жаңағы турист ретінде жарнамыз $200 болады дедік қой, ал уже серіктес ретінде компанияның онда $295 сатып алуға мүмкіндік бар. Бұл дегеніміз қандай? Сол $295-дан $200 бізде өзіміздің саяхатымызға кетеді, дәл солай көк карта және алтын карта ашылады, ал $95 бұл бізде серіктестік. Серіктестік біз компанияның серіктес ретінде осындай неміз болады, сілтемеміз болады. Біз адамдарды қосуға мүмкіндігіміз бар. Мүше ретінде шақыруға, осындай жарнамасын айтуға.
осы мүмкіндіктің арқасында компания бізге сыйақы береді, бізге осындай саяхатшылар санын көбейтіп, саяхатшыларға мүмкіндік бергеніңіз үшін деп әрқайсымыз өзіміздің сыйақымызды алып отырамыз. Сондықтан бұл жерде мысалға егер серіктес боламыз десеңіздер, негізгі жұмыстарыңыздан шығудың қажеттілігі жоқ. Мысалға осыны жақсылап көріп алып, серіктес болам деп шешім қабылдап, бірден өзіңізге осы бизнес пакетін сатып алсаңыз, мысалға, өзің и туризмді саяхаттайсыз, еще тағы да таныстарыңызды қосып, осы жарнама ретінде, қосымша табыс ретінде табуыңызға мүмкіндік бар. Сонда күніне бір 2 сағат, 3 сағат жұмыс жасап, таныстарыңызды қосып, основной жұмысыңыз, негізгі жұмысыңызды жасап отырып, осыны қосымша табыс ретінде қолдануға болады. Қазіргі заманда мысалға бір ғана айлыққа, бір ғана табысқа қарап отыратын уақыт емес. Сондықтан әр жерде біз өзімізге табыс іздейміз. Мысалға, осы жерге де серіктес ретінде кірсеңіз, мысалға, сіз 6 ай сайын $95 төлейсіз, бірақ адамдар қосқан сайын сізге компания өзінің сыйақысын беріп отырады. Бұл жерде сыйақының бонустық жүйесінің 5 түрі бар. Сол бонустық жүйемен 5 түрімен қолданып, сіз өзіңіздің табысыңызды көбейтуге үлкен мүмкіндігіңіз бар. Мысалы, ал ай сайын турист ретінде $100 төленіп отырады, ал серіктес ретінде біз 6 айда бір-ақ рет $95-ымызды төлеп, оны серіктестік жарнамыз болады. Партнерский программаның осындай несі болады, жарнасы болады. Енді тегін мүшелікке ену. Мысалы, сіз серіктес болдыңыз, $295-ға сол бизнес пакетін сатып алдыңыз. $200 ол сіздің саяхатыңызға арналған ақшаңыз болды, ал $95 бизнеске мүшелік ретінде төленген жарнаңыз болды. Сонымен сіз сол күннен бастап қалай осы серіктес болдыңыз, сол күннен бастап рефералды ссылка ашасыз өзіңізде кабинетіңізде. Сіздің ссылкаңыз арқылы, сілтемеңіз арқылы таныстарыңыз тіркеледі. Оларға сол сілтемені жібересіздер, WhatsApp, Telegram арқылы, басқа не арқылы, әлеуметтік желі арқылы жібердіңіз. Олар бұның барлық электронды түрде болады. Электронды түрде олар тіркеледі. Сізде мысалға 5 адам тіркесеңіз, 5 адам тіркелгеннен кейін компания ай сайынғы сіздің салатын $100-ыңызды компания өзі сізге сыйақы ретінде салып төлеп отырады. Сонда сізде ай сайын сізге қажеті жоқ уже $100 төлеудің. Өзіңіз саяхатыңызға, сіздің саяхатыңызға компания 200 бонустық балл ретінде салып беріп отырады. Сонда сіз уже бұл жерде 25% скидка емес, уже 50% скидкамен саяхаттайсыз. Өйткені сізде жарты бағасын компания өзі салып беріп отырады. Сіздің 5 мүшеңіз активті болу керек. Мысалы, 5 адамыңыз тоже осындай тіркеліп, саяхатшы ретінде, немесе серіктес ретінде тіркеледі ма, осылай өздерінің ақшаларын салып отырған үшін, компания сізге осы товар оборот жасадыңыз деп, сізге ай сайын өзіңіздің 200 бонустық балыңызды төлеп отырады. Бұл мысалға өте керемет жағдай. Өйткені 5 адам, біз в любом случае бізде адамдар табылады. Әрқайсымыздың бауырларымыз бар, мысалға ата-анамыз бар, достарымыз бар, 5 адам сізде явно табылады. Соны тіркейсізде, осылай тегін мүшелікке енесіз, мүмкіндігіңіз бар. Және де ары қарата, егер сол бизнес жасаймын, осы жерде мен тағы да одан да үлкен деңгейлерге жетем, табысымды көбейтем десеңіз, сіз сол 5 адаммен ғана тоқтап қалмайсыз, сіз қосқан 5 адамға да көмектесеңіз болады. Көмектескенде осындай ақпаратты айтасыздар, мысалға, осындай бұл туризмнен бөлек тағы да бұл жерде бизнес дамытуға болады, серіктес болуға болады. Серіктес ретінде сен де ертең өзіңнің таныстарың бар, сол таныстарыңды шақыр, осы жерде саяхаттаймыз. Әлем бойынша саяхаттауға бұл үлкен мүмкіндік, жеңілдікпен. Оны уже сіз мысалға круиздік желінің өзінің сайтына кірсеңіз, дәл сіз таңдаған круиз, немесе сіз таңдаған отель, курорттар болады да, әрқайсының өзінің ұсынып жатқан сайтына кірсеңіз,
дәл бағасы сондай бірдей болады. Мысалы қанша адам барасыз, қай бағытта барасыз, бірақ біз мүше болғанның арқасында сол көрсетілген бағадан бізде скидка бар, 25% скидка, ал мүше болып 5 адам тіркесең, сізді уже 50% скидкамен. Сонда сіз барып, қажеті жоқ уже турфирмаға барып, саған тіркеліп қымбат ондай круиз немесе қымбат курорттық демалыс алудың қажеті жоқ. Мына жерде мүше боласың, мүшеліктегі бонустар өмір бақи тұрады, ешқашан күймейді. Және де біз жаңағы әр сатып алған демалысымыздың қосқан ақшамыздың өзі кэшбэгі болады, сол ақша өзімізге қайтып келеді. Бұл жерде ешқандай клиент немесе партнер өзінің несін жоғалтпайды, ақшасын жоғалтпайды. Әр сатып алған, мысалға даже курорт сатып алайық, мысалы гостиница, сатып алған кезде 25% бізде жеңілдік болды, 75% төледік. Сол 75%-ның өзі де өзімізге қайтып келеді, бізге кэшбэк ретінде. Оны қайтадан болашақта тағы да саяхаттарымызға қолданамыз. Дәл солай круиздің өзінде 50%-ын жинадыңыз, 50%-ын мысалға тағы да қосымша ретінде қостыңыз, қолма-қол ақша наличный, сол қосқан екінші 50%-ыңызды өзіңізге қайтадан көк картаңызға кэшбэк ретінде қайтып келеді. Оны да өмір бойы пайдалануға болады. Көрдіңіз бе? Бұл пожизненное членство. Өмір бойы қолданып, осына саяхаттауға мүмкіндігіңіз бар сіздің. Жылына кем дегенде 1 рет, 2 рет саяхаттауға мүмкіндік бар. Тек қана уақытыңызбен ниетіңіз болса болды. Ал ең көп дегенде жылына 5 рет саяхаттаған адамдар бар. 6 рет осындай круизбен, курортпен демалып жүргендер бар. Оған тек қана өзіңіздің ниетіңізбен уақытыңыз болса болды. Мына енді бізде кабинетте ашылған кезде тағы да үшінші мынандай қара карта шығады. Бұл қара картада бізде уже жоғары деңгейде карьера жасап бастаған кезде сіз 5 адаммен ғана шектелмей, ертең уже өзіңіз тіркеген 30 адамыңыз болса, сіз алғашқы карьерадағы рангке жетесіз, директор, маркетинг директор рангіне жетесіз, дәрежесі болады. Сол дәрежеде сізге осындай қара карта ашылады. Бұл қара картадағы барлық бонустық жүйе жиналған, мысалға алтын картада жиналды ғой бонустар, осы қара картаға айналады да, осы қара картамен сіз уже 50% емес, толық қанша бонус бар, толығымен соны 100% қолданып саяхаттауыңызға мүмкіндік бар. Сонда ана бонустардың бәрін сіз адамға келген сайын компания сізге төлеп отырды ғой, сіз өзіңіздің уже жеке қалтаңыздың ішінде төлеген жоқсыз. Компанияның сыйақыларын толық осы жерде 100% қолданып, сіз тегін саяхаттайсыз. Жалғыз өзіңіз емес, уже семьяңызбен толық тегін саяхаттауға мүмкіндігіңіз бар. Осы круиз таңдаған кезде осының мүмкіндігін ескерсеңіз болады. Негізі өте жақсы. Ол 30 адамды сіз жалғыз өзіңіз жасамайсыз. Сізге қосылған адамдар да өзіңіздің астыңыздағы уже сіздің командаңыз. Мысалға, былайынша отделмен есептесек, жай мысалға наемный жұмыстағы отделмен есептесек, сіздің отделіңіздің адамдары десе болады. Сол адамдарыңыздың арқасында сіз осы товарооборот жасадыңыз, компанияның сыйақыларын алдыңыз, сөйтіп осы компания сізге осындай ұсыныс беріп отыр, 100% толық тегін демалуға болады. Оны уже бізде қолданып жүрген бірнеше адамдар бар, көп адам бар. Мысалға, компания біздің Қазақстандағы нарықта 6 жылдан бері осы туризм саласын дамытып отыр. Және де бұдан бөлек, ол жаңағы тегін саяхаттаудан бөлек, ол картадан уже дәрежеге жеткен негіз карьераңыз бойынша ары қарата сіздер табысқа жетесіздер. Одан алдын айтып кеттім ғой, 5 табыс түрлері бар. Мысалға, бұл бонустық жүйе бойынша сіздерге өте көп табысқа шығуға мүмкіндіктер болады. Компания сонымен қатар не осы енді айтқанымыз, бұл жердегі осы құндылығы, бұл серіктес болу, бір-бірімізге серіктес болу арқылы, осындай компанияға серіктес болып, біз өзіміздің таныстарымызды шақыру арқылы компанияны үлкейтіп отырмыз. Кезінде круиздік лайнерлерде тек қана кімдер саяхаттаған? Өте танымал, бай адамдар саяхаттаған. Ол үлкен жаңағы жұлдыздар сол ненің кеменің амбассадорлары болған. Амбассадор ол представительдері болған. Мысалға, олар соны реклама жасаған, осындай лайнерлік, бірақ ол жаңа жарнамаға өте көп
көптеген қаражаттар кеткен. Одан кейін ол адам психологиясы қандай? Анау үлкен люксовый демалыста тек қана, значит, байлар демалады, ананың несін көрген кезде, жарнамасын көрген кезде. Оны жарнамалайтын кім? Жарнамалайтын тағы да сол жұлдыздар, иә. Жұлдыздар танымал болғандықтан олардың қаражаттары бар. Ол жерде тек қана бай адамдар ғана саяхаттайды деген ұғым болған психологиялық түрде. Одан кейін біздің мысалға новаторлар осы нені жарнаманың түрін осы лайнерлік компаниялармен келісіп, біз сіздерге адамдарды өзіміз оптом әкелеміз, көптеген адамдарды әкелеміз, әлем бойынша әкелеміз, иә. Бірақ сіз біздерге уже не жасайсыздар, скидка жасайсыздар. Осы скидка, комиссия лайнерлік компаниялар төлеген арқасында біз осындай скидкамен саяхаттауға неміз бар. Саяхаттауға өзімізге осындай қолайлы жағдайымыз бар, иә. И уже компания жарнама ретінде үлкен жұлдыздарға төлемейді миллиардтаған ақшаларды, ал ол ақшаларды осындай серіктестерге, сіз ертең серіктес болсаңыз, уже осыны сол сыйақы ретінде өзіңізге алуға болады ақшасын. Өйткені жұлдызға емес, блогер жұлдызға емес, көбіне біз өзіміздің таныс адамдарымызға сенеміз көбірек. Танысымыз барып келсе, сол лайнерде саяхаттап келсе, әлемді көріп, қанша мемлекетте болдың, не көрдің деп, уже соны естігеннен кейін біз сол танысымызға сенеміз. Сөйтеміз де сол танысымызға да айтамыз, тіркеші мені, мен де көрейін, қалай тіркеледі, не істеу керек, қалай жинаймын дейсіз де, солай танысың сізді. Сол жарнамалап, сіз шақырған үшін осылай сіз ол не алады, вознаграждение алады, сыйақы алады. Сіз де дәл солай жасауыңызға болады. Бұл жерде жүріп бірінші сатудың қажеті жоқ, тек қана ұсыныс жасайсыз, рекомендация жасайсыз. Мына мен саған ұсындым, ары қарата сен көр. Бұл үлкен мүмкіндік. Турфирманы бағада сататын осындай. Одан кейін турфирманың өзінің тағы да комиссиясы бар, иә. Ол комиссияны төлеудің орнына сен мына жерде қайта керісінше компаниядан комиссия аласың. Осы жерден тіркеліп, одан кейін мүше болып жұмыс жасасаң, қайта саған компания төлейді деген осындай бір ұсыныстар жасау керек таныстарыңызға. Бұл сондай үлкен сондай бір не береді. Сізге де мүмкіндік, танысыңызға мүмкіндік табыс табуға және тиімді саяхаттауға. Қандай бонустар түрлері бар? Бұл активация үшін бонустар. Бұл активация үшін, мысалы, әр адам тіркелген кезде сізге компания бонус береді, иә. Одан кейін апталық бонус болады. Бұл әр тіркелген адамның санына қарай. 3 адамнан 4 адамнан жоғары адам уже тіркесеңіз, ол жерде тағы да апта сайын алатын бонусыңыз бар, апталық. Одан кейін жалпы командалық бонус бар. Командаңызда қанша адам жиналады? Мысалға, бұл жерде уже сізде көшбасшылық, лидерлік бонус алуға мүмкіндік тағы да бар. Одан бөлек рекурренттік бонустар. Рекурренттік бонус бұл, мысалға, жаңа айттық қой, сіз карьера жасадыңыз, директор болдыңыз, маркетинг директор болған кезде сізде өзінің тұрақты бір бонус несі бар. Это былайынша айтқанда оклад десе болады. Мысалы, қандай да бір нені ай сайын орындап жүрген болсаңыз, берілген тапсырмада берілген адам саны, товарооборот орындалған кезде сіздің именно маркетинг директордың өзінің кішкене оклады болады. Сондай рекурренттік бонусты алуға мүмкіндік бар. Және бизнес фундаменті бұл үлкен, сіздің неңіз өседі, командаңыз өседі, астыңыздағы сол кезде уже үлкен товарооборот болады, соның өзінің ұпайлары бар, проценттері, сонымен алуға мүмкіндік бар. Міне, оны жеке-жеке былай қазір уақыттарыңызды алып тоқтамай қояйын. Бірақ егер жаңа бизнесмен болам деген немен болса, ниеттеріңіз болса, қаншалықты ақша табам көбірек деп, онда тіркелгеннен кейін сіздерге ол маркетинг бойынша бөлек тағы да сабақ өткізіледі, осы мастер-класстар өткізіледі. Бір айта кетерлігім, әрбір қосқан адамыңыздан сіз $20 бастап уже ақша ала бересіздер. Мысалға, оның ақшаның барлығы өзіңізге түседі. Оны ертең болашақтан өзіңіздің неңізге, картаңызға аударып алуға мүмкіндіктеріңіз болады, өскен сайын. И бұл жерде осылай рангтермен, дәрежемен сіз өсе бересіз.
ең төменгі директор ранг бұл маркетинг директор, и одан кейінгі 8 ранг бар. Осы 8 ранг бойынша өсуге мүмкіндік бар. Әр рангтың осындай нелері болады, табыс көздері болады. Бұл енді уже өзіңізге байланысты, жеке бизнесіңіз болғандықтан, жеке бизнес ретінде сіз қаншалықты көп жұмыс істейсіз. Егер белсенді түрде көп жұмыс жасасаңыз, әрине көбірек табыс табасыз, тезірек өсесіз, өзіңізге мысалға. Ал бұл жерде әр адамның өзінің деңгейі бар, темпі бар. Сондықтан бұл жерде сізді ешкім қинамайды, давай жаса, істе деп, сіз өзіңіз шешім қабылдайсыз. Сөйтесіз де өзіңіздің командаңызбен солай жұмыс жасап өсуіңізге мүмкіндігіңіз бар. Осы ең үлкен мысалға несі ранг, бұл рояль амбассадор рангы. Осындай рангпен бізде уже әр ранг бойынша Қазақстанда бірнеше қыз келіншектер, ер азаматтар осылай жұмыс жасап, өзінің отбасыларына қосымша табыс ретінде табыс тауып отыр. Кейбірлер бұны толық өзінің бизнес ретінде жасап жүр, тек қана қосымша емес, толық основной негізгі бизнес ретінде жасап отыр. Жай мысалға бұл онлайн бизнес қой, онлайн түрде бүкіл әлем бойынша жұмыс жасауға болады. И бізде мысалға классикалық традиционный бизнес болады, ол традиционный классикалық бизнестен де келіп осы онлайн бизнеске қатысып, осыны негізгі бизнес ретінде жасап отырған бизнесмендер де бар. Бұл жерде кез келген адамға ыңғайлы, кез келген адам бұл жерде жұмыс жасап кете алады. Мұғалімнен бастап, жай қарапайым жұмысшыдан бастап, үлкен бизнесмендерге дейін әрқайсысына мүмкіндік бар. Және де тек қана шектеліп қалмайсыз, бір ғана Қазақстанмен онлайн түрде бүкіл әлем бойынша жұмыс жасауға мүмкіндік бар. Рангтерге қарай мен уже айтып кеткендей, 5 бонустық жүйелеріміз, осы бонустар бойынша толық кейін нетіп жатсаңыз, бизнеске қатысып жатсаңыз, сіздерге жеке-жеке түсіндіріп береміз. Осы 5 түрлі бонуспен уже үлкен табысқа жетуге болады. Бұдан бөлек, жаңағыдай, саяхаттан бөлек, одан кейін табыс табудан бөлек, бұл жерде тағы да біз былайынша айтқанда өзіміз саяхатшылардың несі қоғамы ғой, сообщество, біз өзіміз бір әлеуметпіз өзіміз. Сондықтан бұл жерде саяхатшылар арасында, осындай компанияның арасында тек қана бір-бірімізбен емес, Қазақстанда ғана емес, бүкіл әлем бойынша бізде халықаралық лидерлік саммиттер болады. Мысалға, оған мүмкіндік бар. Және де бонустық жүйе бойынша қарап отырып, мысалға, конкурстар жарияланады апта сайын. Сол конкурстардың арқасында, мысалға, қандай да бір неге жетістікке жеткен адамдарды уже компания өзі саяхатқа жіберетін несі бар. Мысалы, командамен барып демалуға мүмкіндіктер бар. Саммиттер әлем бойынша жан-жақтағы мемлекеттерде өтеді. Мысалға, өте көп мүмкіндіктер бар. Жеке өсуге, жеке адам ретінде, бизнесмен ретінде қалыптасуға осындай үлкен мүмкіндік бұл жерде. Айтып кеткен біздің ақшаларымыздың барлығы осындай InPay төлем жүйесі арқасында бізге барлығы өзіміздің электронды кошелектарымызға түседі. Кез келген қай кошелек сізге ыңғайлы өзіңіз аласыз. Енді бізде қазақстандық жүйеде біз қолданатын PayQuicker және Hyperwallet электронды кошелектары, ал басқа мемлекеттерде бар. Мысалға, Payoneer деген бізде әлі Қазақстанға тоже аударуға болады банк жүйесіне, бірақ жалпы біз Hyperwallet пен PayQuicker арқылы осындай қолданамыз. PayQuickerді ашқан кезде, мысалға, сізде кейін не жасайсыздар, тегін түрде карта шығарылады, виза картасы өзі кейін сізге адрес бойынша 2 аптаның ішінде келеді. Уже кәдімгі ақшаны банкоматтан, банктен шешіп алуға болады. Өзіңіз білесіз, банкке барған кезде доллар ретінде шешіп аласыз ба табысыңызды, немесе теңгелей шешіп аласыз ба, сондай. Және де электронды түрде де осылай пайдалануға болады. Барлық табыстар доллармен түседі бізде. Мына жерде
суретте енді көрсетілген жаңағы қалай таңдаймыз дегендей круизге байланысты осындай бір не ашылады, меню ашылады сайтта. Бұл барлығы тек сайтта барлығын өзіңіз таңдайсыздар. Кез келген бағыттағы өзіңіз лайнермен круиз таңдауға болады. Бір круизбен шыққан кезде біз айттық қой, кем дегенде 3-4 мемлекет, 6-7 қала көресіздер мысалға, иә. Осыны мысалға әр қаладан чемодан алып, былай әр самолет таңдап, мысалға немесе автобуспен, пойызбен жүрмей, бір дегенде жаңағы лайнер өзі сіздерді әкеледі. Әр портқа келген кезде осындай әр таңертең тұрған кезде әр күні әр қала көресіздер, әр мемлекет көресіздер. Сол күні әлем бойынша аралауға мүмкіндік. Сондай-ақ бізде отель-курорт, бұл жүйесі де осында орналасқан. Отель-курорт енді ол белгілі, қандай да бір мемлекетке барып, мысалға Дубайға барғыңыз келсе, сол жерден Дубайдан өзіңіз ол таныс гостиницаңыз болса, осы жерден таңдайсыздар, немесе танымайтын болсаңыз, осы жерде барлығы жүйеде ашылады. Жұлдыздарына қарай, бағасына қарай барлық гостиницалар ашылады. Тек қана мен айтып кеткен Дубай емес, бүкіл әлем бойынша 150 мың бағыт осы гостиницалар бар. Және де бұлардың бағасын круизында жаңағы ненің да гостиница бағасында басқа жаңағы букинг системамен нетсеңіз, салыстырсаңыз, инкрузис компаниясында одан арзан болады, төмен болады. Ал егер сіз бірдей бағасы, бірдей немесе одан жоғары болса, мына жерде мысалы инкрузисте бірден осы жерде кабинетімізде не бар, хелпдеск бар, бізде система гарантия бар, мысалға кепілдірген жүйе арқылы осылай көрсетесіздер. Мына жерде сіз айтқандай, мен гостиницаны арзан көріп тұрған жоқпын, қайта мына жерде қымбат екен деп көрсетсеңіз, сізге сол разницасы төленеді. Сонда өткені біздің не жүйе бойынша, осы инкрузис жүйесі бойынша саяхатты қолжетімді, тиімді ету. Осының арқасында біз осындай кепілдірілген баға жүйесінде жасап қойғанбыз. Круизді дәл солай болады. Мысалға лайнерлік компанияның ұсынып жатқан круизі $1400 дейік. 2 адамға, мына жерде инкрузис компаниясында $1400 деп есептеліп тұрсыз. Бірақ сіз ай сайын мысалға екеуі бірдей ғой деп есептеп ойламаңыздар. Ай сайын сіз мысалға $100 салған кезде компания $100 берді ғой сізге, бонустық жүйесі. Оны сіз уже өзіңіз төлеген жоқсыз қой. Сіз жеке өзіңіздің ақшаңызды есептесеңіз, уже 1400 емес, сізде одан да төмен қалып сіз төлегенсіз. Керісінше компания өзі беріп отырды ақшаны. Сол кезде сол сізде компанияның берген ақшасының арқасында сізде скидка болып отыр, и сондықтан бұл жерде осыны ескеру керек. И қай жерде выгодно сонда? Турфирмада таңдаған неңіз выгодно ма? Или осы инкрузисте мүше болу арқасында сізге осындай скидкамен саяхаттау тиімді ма? Әрине, осындай мүше болу тиімдірек. Өйткені уже қалтаңызда бірнеше долларлар, бірнеше ақшалар қалтаңызда қалады. Сол жалпы біз осы мақсатымыз осындай адамдарға осы ақпаратты жеткізу, туризм саласында саяхаттауға қол жетімді, мысалға қалта көтеретін осындай жағдайларды түсіндіріп беру. И сізді мысалға шақырған адамдарыңыз болса, олар сізге өзінің сілтемесін жіберсін, рефералды ссылкасын, тіркеліңіздер. Сол жерде демо режим болады. Демо режим ретінде саяхаттың қай жаққа баруға болады, бағалары қанша, осынша адаммен барсам қанша болады деп барлығын көруге мүмкіндік бар. Көріп алыңыздар. Одан кейін қалай толық шешім қабылдайсыздар, уже сол жерде счет тұрады. Счетты төлеп, сіз уже алғашқы жарнаңыздан төлеп бастап, ай сайын төлеп отырыңызға болады. Одан кейін төлеген кезде, мысалға кейбірлер мен бірден жинақтап салсам болады ма деп сұрақ қояды. Біз олай төлемейміз. Бізге барлығымызға счет бірдей келеді, $100 болып келеді. Сіз ай сайын оны төлеп отырасыз өзіңіз. Мен осыны толық айттым. Қазір кімде қандай сұрақ бар? Сұрақтарыңыз болса, бірден қойып алыңыздар. Бәрін түсіндіріп берейін.
жаңа адамдар бар ма кірген? Барлығы өзіміздің нелер, иә, серіктестер, өзіміздің тіркелген.